Ассалаумағалейкум. Бүгін ауылда гаражда BMW. Бұл BMW-ні біз толықтай қалпына келтірген болатынбыз. Бізден шығып кеткеніне де 8-9 айдай болып қалды. Енді соғылған бөлшектерін қайта жасатуға келіп отыр. Алдыңғы артқы бамперлерін бояу керек. Алдында міне жер сынып қалған стеклопластик болатын бамперлері. Осыны бояу керек, қалпына келтіріп, сосын екі есігінен соғылған міне. Ортасы майысып тұр, мына жағында майысып тұр. Артқы бамперде енді көп емес. Артқы бамперде кішігірім жерлері, мынандай жері, сосын мына жеріндегі жауып тұратын түсіп қалған. Мына жағында бар. Бізден кеткенде 8-9 айдай болды. Лак красканың жағдайы жақсы. Ағарып өңіп, краска көтеріліп жатқан жері жоқ, бәрі әдемі тұр. Тек мына капотта шпаклевка жарылып кеткен. Капотта шпаклевканың жарылуы ол белгілі болатын, оны айтқанбыз да. Өйткені капот толықтай шпаклевкамен тұр. Түсіп жатқан шпаклевка жоқ, тек мынандай трещиналары бар. Сосын бізде лактың беті сызылған. Енді камераға көріне ме, көрінбей ме. Тек жоғарғы жақтарында ғана сондай сызықтар бар, айғыз сияқты. Жандарында ондай сызықтар жоқ. Тек жоғарғы жақтарында міне. Бұл сухой тряпкамен сүртілген сияқты. Кәдімгідей сызылып тұр, міне камераға да көрініп тұр. Краскасын шашып біттік, переходсыз боядық, екі есікті толықтай бояп тастадық. Переход жасаған жоқпыз, өйткені краска, алдыңғы краска бізде номермен алынған болатын, мына краскінде номермен алдық. Бұйырса қатты айырмашылық болмау керек деп ойлап отырмыз. Бетіне қазір бұйырса лак шашамыз. Лак бізде Quick Line, екі слой жылтыратып шашамыз. Осымен біздің жұмыс аяқталды. Краска лак әдемі жатты. Екі есікті біз толықтай бояған болатынбыз, переходсыз. Мына крыло мен есікте көзге түсетіндей айырмашылығы жоқ. Күнге шыққандағы көрінісі міне. Екеуінің айырмашылығы байқалып тұрған жоқ. Осымен бүгінгі видеоны аяқтайық. Келесі кездескенше сау болыңыздар.